Ассаламу алейкум, есімім Олжас Болат. Бұл екі сарбазға жына туыс қарым қатынасым жоқ, қарапайым студентпін. 9 жыл бас бостандығы, 21 жастағы жігіттер, 24 миллиард өтемақы, қан қақсаған екі отбасы, қабырғас қайысқан бүтін бір ел. Бұл сандар мен жүрегім өткен салмақ түсір. Әділетсіздік, одан қалса шарасыздық. Отаны ел үшін борышын төлеуге барып, нақақтан нақақ қара қапасқа жабылса. Оларды мүмкіндік бола тұра ақтап ала алмасақ, онда бізге халыққа бұл үлкен сын болады. Бауырларымыз, балаларымыз осылай шырылдап жем бола берсе, біз несіне халықпыз, біз несіне біз бүтін бір елміз. Әрекетке берекеттеп, збор ашқанымыз 2 миллион жиналды. Халықтың жарып берген ақшасынан апелляциялық шағымдарды 400 мың теңге төленді. Қайта қарау процесі жарты жылға дейін созылады екен. Ең болмағанда сол аралықтағы шығындар жабуға ата-анасына көмек берейік. Сын сағатта бір-бірімізді қолдайық. Біз жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған ұлы еліміз.